Бүгін Кентау қаласы әкімдігі мен ішкі саясат бөлімінің жастар ресурстық орталығы және Кентау қалалық мәдениет және спорт бөлімінің ұйымдастыруымен шахмат турнирі өтті. Жарыс шымылдығын қала әкімі Жандос Қалмұрзаұлы ашып беріп, қатысушыларға сәттілік тіледі. Сақ Мәуленқұлов атындағы дәстүрлі турнир жастар саясатын дамыту, жастарды спортқа деген қызығушылығын арттыру мақсатында ұйымдастырылды. Құрметті жарысқа қатысушы спортшылар, қонақтар, баршаңызды бүгінгі мынау ардагер кенші Сақ Мәуленқұлының атына өтіп жатқан дәстүрлі жарысқа қош келдіңіздер деп білем. Өздеріңіз жақсы білесіздер, бұл Сақ Мәуленқұлы Кентау қаласының бүгінгі күнге өздеріңіз көріп отырған қала болып қалыптасуына үлкен еңбек сіңірген атамыз және жалпы мынау Тау-кен саласында жалпы Кентау ғана емес, еліміздің Тау-кен саласын дамытуына үлкен үлес қосқан. Сондықтан да мынау бүгінгі өткізіліп отырған осы жарысқа қатысушыларға тек қана жеңіс тұғырынан көрінуін тілейміз. 6 және 18 жас аралығында балалар мен жасөспірімдер арасында жарыста 9 тур болды. Бұл сайыста 68-ге жуық бала өз бақтарын сынады. Соның бірі 7-ші сынып оқушысы Нұрай. Мен шахматқа қатысып жүргеніме 5 ай болды. Бұл менің алғашқы жарысым емес. Мен осыдан бір апта бұрын Шымкенттегі жарысқа бардым. Онда маған орынға жарты очко жетпей қалды. Осы жолы орын аламын деген ойдамын. Кентау қалалық жастар ресурстық орталығын ұйымдастырумен жастардың бос уақытын тиімді пайдалануы, мемлекеттік жастар саясатын дамыту және нашақорлықтың алдын алу мақсатында Сақ Мәуленқұлов атындағы дәстүрлі шахматтан турнир өтіп жатыр. Бұл турнирге Кентау қаламыздың жасөспірімдерінен 65-68-ге жуық оқушысы қатысып, қазіргі таңда ойын барысын Кентау қаласының әкімі Тасов Жандос Қалмұрзаұлы ашып беріп, ойын бастау алды. Бұл ойынға қаламыздың 6 жас пен 18 жас аралығындағы жастар қатысып жатыр. Шахмат жарысы рапид түрінде өтеді. Іс-шара соңында жастарға арналған бағалы сыйлықтар мен алғыс хаттар мен табысталатын болады. Бұндай дәстүрлі ойын жыл сайын тұрақты түрде өтеді.